Солтүстік Қазақстан облысында нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы сәтті жүзеге асып келеді. Әсіресе жоба аясында өз кәсібін ашқан ауыл азаматтары көп. Солардың бірі Пеньков ауылының тұрғыны Арзу Мирзоев. Ол қой өсіріп, көл көсір пайдаға кенеліп отыр. Давайте, тихо. Ай, молодцы, Мал өсірсен, қой өсір, өнімі оның көл көсір. Солтүстік қазақстандық Арзу Мирзоев осы қағидан ұстанады. Өзі 90-шы жылдары Әзірбайжаннан қоныс аударған. Биыл жеңілдетілген несие рәсімдеп 4 миллион теңгеге 130-дан астам қой сатып алыпты. Енді оның санын 500-ден асырмақ ниетте. Нет, я не смог бы, конечно, это все развести, это хозяйство. Әрине өз күшімен бұл істі бастай алмас едім. Ауылда тұрған соң көп ойланып, қой шаруашылығын дамытуға бел будым. Оның үстіне менің әкемде қой өсірумен айналысқан. Мұнымен қоса қойлар көп күтімді қажет етпейді. Болашақта Арсу тағы да мемлекет көмегіне жүгінбек. Себебі зеңбаба төлдерін сатып алмақ жоспары бар. Өйткені әрі қара өсіру үшін өңірде бар жағдай жасалған дейді азамат. Жалпы жыл басынан бері солтүстік Қазақстанда нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында 1,8 миллиард теңгенің 561 жобасы қаржыландырылды. Оның 70%-ан астамы ауыл шаруашылығы саласына тиесілі. 900-де жылқы алынды сол бағыт, бағдарлама бойынша. Және де 1,5 мың қара мал алынды, 2 мың қой, 36 мың құс. Және де кәсіпкер деген бағдарлама бойынша біз 170 бизнес жоба қаржыландырылдық. Және оның сомасы 800 миллион теңгеге дейін. Жалпы бұл өңірде мемлекет қолдауының арқасында 465 азамат өз ісін ашты. Нәтижесінде 700-ден астам жаңа жұмыс орны құрылды. Самат Қайырденұлы, Руслан Алиев, Солтүстік Қазақстан облысы, Хабар 24.